Байдыбек би мен Арғынбеков көшелерінің қиылысындағы жолайры құрылысының бірінші кезеңі басталды. Байтұрсынов көшесіне дейінгі аралық көлік қозғалысы үшін жабылып, мердігер компания құрылысқа 30-шы қаңтарда кіріскен. Содан бері жүріп тұруымыз қиындап кетті дейді осы төңіректегі тұрғындар. Бізге мына жер жапқан өте ыңғайсыз болып отыр. Мына Байтұрсынова мен вообще автобус жүрмейді. Байтұрсын аяқ жағында тұрам, бірақ автобусқа мен неге келем астыңғыға? Почти бір үш остановкада жүретін шығармыз. И сосын мына резюме жақты ашқанда ана жағын ашпаған. Ол жаққа хотя бы жаяу жүргінге жол ашса, татуар қалдырғанда болатын еді. Мына жерден енді айтамаймын енді. Мына жақтан өте қиын болып отыр бізге. Осыған бір шешім тапса екен, хотя бы Байтұрсыновадан автобустар көбейтсе екен, әсіресе оқушылар қатты қиналып отыр. Қазір бұл аймақта қазу жұмыстарына дайындық жүргізілуде. Өздеріңіз байқағандай техника жұмыс істеп жатыр. Құрылыс басындағы учаске бастығының айтуынша жолға төселген асфальт қабаты толығымен алынады. Сосын құрылысшылар жерді қазу жұмыстарына кіріседі екен. Құрылыс барысында қала тұрғындарына ыңғайсыздықтар туғызғанымызды түсінеміз. Алайда біз осы төңіректе тұратын, жұмысына келетін азаматтарға барлық жағдайды жасауға тырысудамыз. Көшенің мына бөлігінде жаяу жүргізушілерге арналған жол ашық. Көлік тұрағына учаске бөліп, уақытша жол да салып берді. Бұл ыңғайсыздықтарға түсіністікпен қарауларыңызды сұранамыз. Бұл қаламыз үшін аса маңызды нысан. Құрылысшылар үшінші деңгейлі көлік жолайрығының осы аумақтағы көліктің өту мүмкіндігін арттырып, кептелісті азайтуға оң әсері болатынына сенімді. Құрылыс барысында Арғынбеков көшесінде тіреу қабырғасын салу, туннель бойынша жер жұмыстарын жүргізу көзделуде. Екінші деңгейі айналма жол, үшінші Байдыбек би көшесіндегі жол желісі. Құрылысшылар биылғы жылдың соңына дейін Арғынбеков көшесіндегі жұмысты аяқтап, қозғалыс үшін ашуды жоспарлап отыр. Шынар Оразова, Ерлан Бексейітов, Асылбек Махаубаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.